Ұлы дала бұзығы Төреғали Төрәлі халықтан тағы да кешірім сұраса, кешіресіз бе? Кешіреміз. Алланың өзі кешірсе, пенде не деп ол? Кешіресіз бе? Конечно. Тағы неше рет кешіресіз, одан кейін тағы қайталанса? Мын жасаса, мын рет кешіреміз. Әрекеттерге менде еш контролім жоқ осы адам. Дұрыс қой енді. Ешкім контролі жоқ. Жаза алмаймыз. Наказ етеді керек? Жазалау керек. Да, жазалау керек. Жазас. Лишение. Лишение одан 20 күнге. 20? А, 20 ма? Сіз кешіресіз бе? Иә, әрине. Не болды? Кешіресіз, айтыңыз. Күнде болмайды ондай жағдай. Адамның күні адаммен. Так что, ештеңе етпес, бір қателесті ғой? Иә. Кешіреміз. Неге? Өйткені бір қазағым, жалғызым қазақпыз ғой мен. Қазақ болғансаң кешіру керек. Кешірімді болу керек. Шешеді, мен емес. Закон. Біз халықпыз ғой, бірақ кешіреміз ба? Оны біз вообще... Біздің странамыздың ондай кешіреміз ба, кешірмейміз ондай сұрақ болмау керек. По закону должен отвечать и все. Это если не в трезвом состоянии болса. Сау болмай тұр ба? Ну, ондай, ә? Қамыз ішкен болып тұрған шығар мүмкін. Мүмкін. Шынды айтса маған бәрібір. Кешіреміз бе? Ой, жоқ. Кешірек та? Танымаймыз. Таным? Төреғали Төрәлін танымайсыздар ба? Қайрат Нұртасты ше? Эминемді тыңдайтындар ба? Бірдің спирс па? Сүйікті әнші болсын, қандай адам болса да, білмеймін, барлығын бірдей жазалауына керек па? Яғни... Кешірмеймін бе? Кешірмеймін бе? Позволительно, конечно, уже народные артисты, мы не позволительно такое поведение. Сіз өзіңіз кешіремейсіз? Нет. Шығы? Оны кім жазды неге? YouTube-ке. Ақмақсыңдар, қазақтан бір жақсыны кездестіргенде сендер бар ғой кешіру дегенді білмейсіңдер. Төреғалидің миллион адамның көңілін табатын адамды неге олай асқарбет етесің? Кеттім мен. Сау бол. Жақсы, сау бол. Шындың ба? Басы тоқтатсын. Осы шоу кешіруге болады, болады. Енді 20 күн отырып шыққаннан кейін кешіруге болады. Не себепті әндері ұнайды ма сізге? Әндері ұнамайды әнді. Клипі? Жоқ. Я считаю, что каждый должен нести наказание в этой жизни. Он тем более публичная личность, поэтому должен сполна за все отвечать. Здесь надо давать хороший срок. 2-3 года надо железно давать. Мог бы кого-то сбить, мог бы кого-то убить. А если бы закончил это смертью, как бы потом было? Простите меня, извините меня и откупаются. Как это все это делают? Поэтому я считаю, надо строго. Все это делать строго. Ничего страшного, что до человека докапываться? Это же Адам какой. У всякого бывает. Ну, звезда, что теперь? Он же не человек, что ли? Надо простить и понять и простить, да? Я был в Инстаграм. Навалились, полиция, да? Не сидел, он был пьяный за рулем. Тогда надо же жазалау керек. Кім беретін адам қайсы өзі? Мен беремін. Тұрғаны яқшы көрім мен. Наркоман. Так, неге ол ертең адамды бере берсең, мен жылас барыңды порядок болмайсың. Наркоман болып жүр. Не болды бұл кесті, не? Енді қазір шығамыз ба? Болмайды, бәрімізді береміз.